Al mamırda jappay kırılgan kiyiktin izimen zertuge çıkan şındık ekspediciyası öz jumıstarın kortınladı. Akbökündür pastörlözden öldü degen tujırımga senbegen belsendiler onun katekenine köz jetkizdik deyip otur. Tipti Кептел отын мен жатын протон зымыран тасығышының қатысы бар деген пікірді одан сайын бекіте түстік дейді. Өйткені кейгілген жерлердегі халықтың айтары да осы екен. Өлген киікті қолмен көмген Ырғыз ауданының тұрғындары әлі күнге сол күндерді ұмыта алмай жүр. Шындық экспедициясына жол басшы болған Қайрат көп ойланбастан мамырда киіктің моласындай болған жерге бастады. Жуырда ғана барлық өлексені жинап көмдік деп ресми мекемелер есеп берсе де, экспедиция мүшелері басқа көрініске куә болған. Қадірдің өзінде бір жарты сағат болған жоқ, бір 20 минуттың ішінде 40-қа жуық киіктің фото суреттерін түсіріп үлгердік. Одан бөлек далада көмусіз қалған жылқы да кездесіпті. Қарапайым азаматтар ондағы мал өлді десе, шенеуніктер бірдекілі ғана бас дейді. Киік қырылғанда да халық пен биліктің пікірі екіге жарылған болатын. Экспедиция мүшелерін полицейлер одайы тексеріп, қанша қадағаласа да азаматтардың ішінен өз ойын ашық айтатындары бар болып шықты. Олар бәленің бәрі Байқоңырдан ұшатын зымыранның құлаған бөлшектерінен дейді. Ішеде мен сізге айта бер, 25-30 км жер әрдікен. Жылды құлтыр күзде мысалы құлады, үш рет құлады күзде. Кәдімгі күрсілдікі де біз тегір жерімізге қозғалады құлады. Бұл Ақтөбе және Қостанай облыстарының іргелес аймақтарына ортақ мәселе. Осыдан 2 жылдай бұрын Қазақстан мен Ресей арасында осы аумақтардан сынақтарға жер беру туралы келісімге қол қойылғаны жөнінде ақпараттар шыққан болатын. Алайда үкімет өкілдері бұл құжат әлі ратификацияланбаған, сондықтан қос облысқа құламайды деп бет бақтырмай отыр. Ресми мәлімдегенде 134 мың емес, 150 мыңнан аса киіктің қырылғанына біз көз жеткіздік. Екіншіден Қостанай, Ақтөбе облыстарында соңғы 5 жылда протон зымыранының бөлшектері құлайтынына біз көз жеткіздік. Айтылған дәлелдерді есепке алған шындық экспедициясының мүшелері Қазақстан Республикасының президенті мен үкімет басшысы, Сенат және мәжіліс төрағаларына арнайы хат жолдамақ. Дала жануарларының өліміне гептилдің қатыстылығын түбегейлі зерттеуді ұсынған белсенділер сол аймақтағы адамдарға қандай әсері бар екендігін де сараптауға жеттеп отыр. Бақтынұр Әлібай, Нұркен Тоқмұрзин, Информбюро, Астана.